Армысыздар, құрметті көрермендер, ғажап пен сұмдық арнасына қош келдіңіздер. Күнделікті өмірде қоршаған ортада көріп жүрген жан-жануарлардың ірілі ұсақты болатын жақсы білеміз. Ал көзге өзінің алып тұлғасымен оғаш көрініп, тым үлкендігімен ерекшеленетін жануарлар да бар. Бүгін сіздердің назарларыңызға әлем бойынша ең үлкен алып тұлғалы 7 бірдей жануарлардың топтамасын ұсынамыз. Тобымызда Витуси есімді әйгілі әлем бойынша ең үлкен бұқа ашпақ. Бұл сиыр жануарларының ерекшелігі тек оның алып тұлғасында ғана емес. Өздеріңіз көріп тұрғандай, 2,5 метрлік өсіп шыққан мүйізі адам баласын таң қалдыратын анық. Бұл мүйіздері жай ғана өсіп шыққан сүйек емес. Жануарлар үшін қан айналу жүйесін реттеп отыратын дене мүшесі. Ыстықта қанды салқындатса, суық ауа райы кезінде қанды жылытатын қасиетке ие. Бұқалардың тірідей салмағы 600-700 килограмм құраса, бұл тұқымдас сиырлардың орташа салмағы 400-450 килограммды құрайды. Бізде етпен айналысатын жігіттерге нағыз таптырмаш жануар ғой бұлар. Жасыл түсті анаконда. Ұзындығы бар жоғы 10 метрді құраса, ал салмағы 220 килограммға дейін тартады. Жылан жаратылысының ең алып атанған бұл жәндік адамды тұтастай жұтып қоярлықтай қауқары баршылық. Анаконда улы жыландар қатарына жатпайды, ол жемтігін орап қысып өлтіріп, артынан тұтастай жұтып қояды. Міне осынысымен өте қауіпті жыландар қатарына енеді. Әзірше әлем бойынша дәл осы жасыл анакондадан үлкен жылан табылған жоқ. Әлем бойынша теңдесі жоқ ең алып қолтырауын ол дұзды қолтырауын. Олардың ең ұзындығы 7 метрге дейін өседі, ал салмағы 1 тоннаға дейін жетеді. Ол тек дұзды суда ғана мекен етеді, сол себептен оны дұзды қолтырауын деп атап кеткен. Бұл айдаһар өзінің қоритын көліне бөтен қолтырауынды кіргізбейді, тіптен кей кезде алып қолтырауындар төбелесіп бір-бірін өлтіруге дейін барады. Өзінің аймағына кірген кез келген бөтен жанды ол адам болсын, тіпті акула болсын, тұзды айдаһар шабуыл жасай береді екен. 2 метрге дейін ашылатын ауызы, 18 сантиметр тісі бар әлем бойынша ең алып су жұтқысы мегаладон атты акула. Бұл тектес акулардың ұзындығы 15 метрден 20 метрге дейін аралықта болса, салмағы 45 тоннаға дейін жетеді. Ух, не деген алып десеңші. Бұл акуланың тістегендегі күшінің салмағы 10 тоннаға дейін жететін көрінеді. Дәл осы акулалар әлем бойынша жыртқыш жануарлардың ішіндегі ең қауіптісі және ең күштісі. Қарапайым 10-15 тонналық акулалардың өзі осы мегаландрларға жемтік болады екен. Бұл мегаладонды аулап алсаң, бір қаланы бір жыл бойы тамақтандыруға жететін шығар. Жер жаһан бойынша ең үлкен шаян. Бұл өте сирек кездесетін жәндік. Дәл бұл шаянды Австралияның жағалауынан тауып алған. Оның салмағы 6 килограммнан асып түскен. Көбінде қарапайым шаяндарды адамдар жеу үшін аулайды, ал мына алып шаян қызыл кітапқа еніп, австралиялық балықшылардан британдық арнайы аквариумдық мекеме сатып алған. Алып шаянды тікұшақпен арнайы алдырып, шыныға салып қойған. Кейін оған квот деп есім беріпті. Арнайы күтімнен тамақтанатын бұл шаян шамамен 20 жыл өмір сүруге қауқарлы дейді мамандар. Теңіз патшасы көк кит. Тек теңізде ғана емес, барша әлемдегі тіршілік иелерінің ішіндегі ең алыбы. Осы көк кит болып есептеледі. Бұл теңіз иесін 17-ші ғасырдың аяғында шотландық зерттеуші Роберт Сипанти есімді ғалым тауып ашқан екен. Содан бері бұл киттерге теңдес алып тіршілік табылған емес. Көк киттің ұзындығы 33 метрге жетсе, ал салмағы 100 тоннаға дейін бара деген. Не деген алып, Алла шебер ғой. Бір китпен бар Қазақстанды қамтамасыз етуге болатын шығар. Бірақ етті жақсы көретін қазекең көк китті құдасымен отырып бір айдың ішінде жеп қоятын шығар. Тобымызды әлем бойынша ең алып жауын құрттармен аяқтайық. Бір қарағанда түрі ұқсықынсыз қорқынышты болғанымен бұл құрттың еш зияны жоқ. Ауылдық жерде балық аулау үшін пайдаланатын жауын құртының атасы ғой бұл.
Оның ұзындығы 80 сантиметр, ал ені 2,5 сантиметрді құрайды. Не аяғы жоқ, не қолы жоқ жабырлаған құрт бір қарағанда жылан секілді, ал ол жылан емес. Ол қадымғы жауын құрты. Жауын құрты барынша созылғанда 2,5 метрге дейін жетеді екен. Топырақпен көріктенетін бұл құрт жер астына 3 метрге дейін қазып кіріп кете алады. Осымен бейнеміз таман, оқыған қанат ағаң. Видеосы десең жаман, дизлайк басмаған. Мен лайк басам саған. Дәл осындай көңіл күйде сіздермен қоштаспаймыз. Жай ғана сау, саламатта болыңыздар дейміз. Сіздермен болған ғажаппен сұмдық арнасы.